Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қаламызда зейнеткер әжейдің жетім немересімен бірге далада қалу қаупі бар. Сайран Әбенованы әкімдік не себепті баспанасынан шығарып жатыр? Арқа сүйер ешкімі болмаса, баланы кім етеді? Жетімді кім керек қылдырып ат? Кривогуз көшесіндегі 23 үйдің су құбыры жарылып, жақын төңіректі көлшікке айналдырған. Су желісінің істен шыққанына 10 күн өтсе де, жауапты мекеме өкілдері іске кіріспей отыр дейді тұрғындар. Насос. Всю ночь. Это уже невозможно, уже я 4 дня, у меня давление. 5 күн бұрын жоғалып кеткен Нүркен ауылының қос тұрғынының мәйіті табылды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Енді осы және өзгеде жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қаламызда зейнеткер әжейдің жетім немересімен бірге далада қалу қаупі бар. Себебі әкімдіктен уақытша берілген баспананың иесі табылып, заңды түрде қарияны пәтерден шығармақшы. Мәселен, шешіп беруге уәде берген шенеуніктерден үміті үзілген кейуана арнамызға хабарласып көмек сұрады. Сайран Әбенова немересімен бірге соңғы 6 жылда тұрақты баспана таппай тентіреп жүр. Алғашқы рет қараусыз қалған үйге кірген қарияны пәтердің заңды қожайыны табылып қуып шыққан. Сол уақытта әкімдік қызметкерлері жетім бала мен оның әжесін осы бір бөлмелі баспанаға орналастырған. Енді міне жақын күндері бұл үйді де босатуға тура келмек. Өткен жылдың соңында Сайран апаға шаршы метрлерді заңды иесіне босату жөнінде хабарлама келген. Сосын жаңағы екі қызбен жақсы сөйлесті, ой, енді олар бұрыннан тұрып жатыр, және де қолдарында қағаз бар екен. Олар жетім балалар екен, деді домна шыққан. Менікі жетім емес екен оның айтуы бойынша. Сосын мен айтып, қарағым, сен қалай ойлайсың? Өзі қазақша да жөн түсінбейді. Ал қалай ойлайсың, қарағым? Мыналар жетім, тірі жетім. Менікі де тірі жетім, дедім. Әке де жоқ, шеше жоқ. Жалғыз мен қалқан боп отырған. Енді екеу, мына екеуінің бірдей несі бірдей ғой әгі несі. Былай ойлап қараса, мен қалай шығарасың? А, бабушка, пока подождем до весны. Күніне неше рет ішесің? Мынаны таңертең аш қарында бір ішем, кешке таман бір ішетін енді қазір ішейін. Жүрегім көтеріліп кетті. Кейуана өзінің денсаулығынан бұрын немересі Диананың болашағына қатты алаңдаулы. Отбасының айлық кірісін екі адам басына әрең жеткізіп жүрген зейнеткер пәтер жалдап тұруға шамасы жетпейтіндігін айтады. Сол себепті де бұл үйден айрылса қайда бар паналарын білмейді. Жастайынан тағдыр тауқыметін тартқан баласының көзі тірісінде баспаналы болуын армандап отыр. Сол баланы осы толқымадан қалай алып шығатынын өзім де білмей отырмын. Қараса, сенсеңдер шаршадым мен бұл өмірден. Мен қорықпай ақ кете берер едім. Егер мен болмасам, мен баламның күні даладағы жылап жүрген жетімдерден аз кем болмайды. Арқа сүйер ешкімі болмаса, баланы кім етеді? Жетімді кім керек қылдырып ат? 16 жастағы Диана жетімдігіне байланысты бүгінде пәтер кезегінде тұр. Алайда 4453 болып тіркелген немересінің қашан үйлі болатындығы белгісіз. Ал әкімдіктегілер болса, қарияның қайткен күнде де баспананы босатуға тура келетіндігін айтады. Себебі бұл пәтер заң жүзінде басқа бір жетім балаға тиесілі және Әбеноваларға уақытша берілгендігін мәлімдеді. Негізі Диана Әбенова ол үйде әжесімен бірге заңсыз тұрып жатыр. Бұл баспана басқа жетім балаларға да тиесілі. Сондықтан да сот қандай үкім шығарады, сол болады. Ал негізі Диана 2011 жылдан бері мемлекеттік бағдарлама бойынша тұрғын үй кезегінде тұр. Алғаш кезде ол 4450-ші, ал бүгінде 1161-ші орында келеді. Сондықтан да күту керек. Пәтер алу кезегі келгенде Дианаға баспананы міндетті түрде береміз. Сайран Әбенова болса, немересіне пәтер берілгенше кімнің табалдырығына барып көмек сұрарын білмей басы қатуды. Себебі жергілікті шенеуніктерден зейнеткердің көңілі қалған. Анар Қанатқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымыздағы Кривогуз көшесінде орналасқан 23 үйдің суық су құбыры жарылып, халықтың берекесін алуда. Қысымның төмендеуіне байланысты тұрғындардың пәтерлеріне тіршілік нәрі дұрыс жетпей жатыр. Кесірінен су ғимараттың жертөлесіне кіріп, төңіректі көлшікке айналдырған. Оқиғаның орын алғанына 10 күн жуықтаған. Алайда жауапты мекеме қызметкерлері жөндеу жұмыстарын жүргізуге әзірге асықпай отыр. Каждый через 15-20 минут вода набирается, вот ручья течет с этой стороны, ручья течет с этой стороны. А тут у нас стоит шить.
Саяжан Ашкенова Кривогуз көшесіндегі 23 үйінде орналасқан азық-түлік дүкенінің иесі. Су құбыры жарылғалы кәсіпкер күні-түні жертөлені күзетумен әлек болуда. Себебі мұнда электр желісінің торабы орналасқаны. Шағын кәсіп иесі әр 15 минут сайын өзі орнатқан насосты іске қосып, ішке кірген суды сыртқа шығарады. Әйтпесе судың деңгейі көтеріліп, қайғылы оқиғада орын алуы ғажап емес дейді. Уже 10 дней качаем воду. В подвале собирается вода. Там у нас стоит щит. Өздеріңіз білетіндей тұрғын үйлермен салыстырған дүкендердің тоғы үшін төлемақы тарифі 3 есе жоғары. Ал 10 күннен бері әрбір 15 минут сайын осы суды насоспен сорып отырмыз. Қаншама тоқ айналдырдым, он төлемақысын өз қалтамнан шығарамын. Қазір шығынға ұшырап жатырмын. Тіпті дені дұрыс саудада жүргізе алмаймын. 15 минут сайын алаңдап насосқа жүгіремін. Түні бойы осы жертөлені күзетіп отырамын. Ғимараттың жертөлесінен бөлек үйдің айналасында су басқан. Бұқара халық бұл үйдің су құбырларының жаңартылмағанына 40 жыл болғандығын айтады. Тұрғындар көлшіктерден адам түгілі көліктердің өзі әзер өтеді деп отыр. Тіршілік нәрінің сыртқа кетіп жатқандығынан қысым төмендеп, жоғары қабаттағы пәтерлерге су жетпей жатыр. Ну нет уже в этой трубе 3 атмосферы. Если дадут 3 атмосферы, просто тут будет, знаете, фонтан выше крыши. Вот так чуть-чуть приоткроют. Чуть-чуть идет вода, и слава богу. Ну как, ну плавать, если лодку вот скоро купим. Здесь уже магазин очень сильно топит, то есть вода поступает, да. То есть пятый этаж не подходит вода. Тұрғындар қырық жама болған құбырлардың ауыстырылуын талап етуде. Ал Қарағанды су компаниясының 10 күн бойы құбырлардың жарылған біле тұра әрекет етпеуі халықтың наразылығын тудырған. Өз кезегінде жауапты мекеме өкілдері болса, үйдің айналасын басқан су еріген қар су екендігін айтады. Тексеру нәтижесінде еріген қардың суы басқандығы белгілі болды. Ал су құбыры енгізетін орнынан келіп жатқан су аз мөлшерде. Яғни су ағып жатқан судың мөлшері аз. Дегенмен Қарағанды су компаниясының қызметкерлері Кривогуз көшесіндегі суық су құбырлары жоспар бойынша күн жылынғанда алмастырылады деп сендірді. Ал ол уақытқа дейін тұрғындарға тек өз күштеріне ғана сенуге тура келеді. Аяжан Ералы қызы Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қопа өзеніне батып кеткен екі ағайындының денелері табылды. Мәйіттер мұздарды жару жұмыстары барысында анықталған. Азаматтардың денелері өздері өтпекші болған жерден 1500 метр жерде табылыпты. Бірнеше тәуліктен бері екі ағайындының денелерін іздеген құтқарушылар мұзды жарудан басқа амал болмады дейді. Сөздерінше мәйіттерге ешқандай зиян келмеген. Нүркен ауылының 1980 жылғы тұрғынының мәйіті кеше кешкісін, ал 1977 жылғы азамат бүгін таңғы сағат 10-да анықталыпты. Еске сала кетейік, қос азамат осыдан 5 күн бұрын жоғалып кеткен еді. Қопа өзені бойымен өтіп бара жатқанда жылқылары мұзға тайып кетіп, өздері суға батып кеткен болатын. Іздеу жұмыстарына барлығы 52 адам, 5 бірлік техника мен сүңгуірлер жұмылдырылған болатын. Бір 15 метрдей өзінің ширинасы, жаңағы іздеп атқан жер ашық су болған, одан ары қарай бір шақымдай жерден кейін мұздың астына кетеді. Мұз болғанда екі қабат, үш қабаттық мұз. Сол қабаттарының ортасымен су өтіп атты. Сол қиындық болды іздеуге. Сол бойынша енді біз ойланып, сол кезде мен барғанда бұны мұзды жарамыз ба деген ой болды. Одан мәйітке зақым түспесін деп жағадан жарды. Жағадан жерге жарылғыш салып, соны жарып, сол сілкіністен мұзды ойылған арқасында мұздың астынан олар табылып. Ал Үндістанға қыдырып барған қарағандылық жігіт есінен айырылып қалды. Бұл туралы ақпарат әлеуметтік желілерде пайда болған болатын. Гоа штатындағы Бамбалима ауруханасында жатқан жерлесіміздің не ақшасы, не құжаттары жоқ. 24 жастағы қазақстандыққа қазір орыс тілді туристер көмектесіп жатыр екен. Руслан Забурдяев кеншілер шаһарының тұрғыны екен. Русланның әпкесінің айтуынша, ол ағымдағы жыл басталғаннан бастап жоғалып кеткен. Отбасы мүшелері Русланды аса іздемеген көрінеді. Туыстары оның ақшасыз шетел асып кеткеніне қатты таң қалды. Себебі ол соңғы айларда мүлдем жұмыс істемеген екен. Сонымен қатар Русланның төленбеген несиесі де болған көрінеді. Енді жас жігіттің жақындары сыртқы істер министрлігінің қызметкерлері Русланды қайтаруға көмектеседі деп үміттеніп отыр.
бірақ Үндістандағы жерлесіміздің туған жеріне қайтқысы келмейтіндігі белгілі болды. Ол өзіне көрсетілген көмек пен ұсыныстардан бас тартқан. Егер де Руслан әрі қарай қарсылығын жалғастыра берсе, ол сырт мемлекеттен депортацияланатын болады. Наше консулство хочет, чтобы он вернулся. Наше консулство. Біздің консулдық оның елге қайтып келгенін қалап отыр. Тіпті барлық жағынан көмек көрсетуге біздің орталық дайын. Бірақ Руслан елге қайтқысы келмейтіндігін жеткізді. Ол елге оралмау үшін жұмысқа тұрамын дегендей түрлі себептер ойлап табуда. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, шаһарымызға қызмет бабымен келген шетелдік мамандар Экспо 2007 көрмесін көріп қайтуды мақсат тұтып отыр. Әр саланың тізгінін ұстап жүрген қаламыздың қонақтары үшін де халықаралық шараның маңызы зор. Мекені басқа болса да мүддесі бір жартшылықтармен біздің арнамыздың тілшісі сұхбаттасып қайтқан болатын. Кениялық Давид Вайгва Экспо көрмесінің абыройлы өтуін қалайтындардың бірі Назарбаев зияткерлік мектебінде математика пәнінен дәріс оқып жүрген ұстаздың отбасы мүшелері де толығымен Қарағандыға қоныс аударған екен. Алда өтетін үлкен шараға Давид отбасымен бірге баруды жоспарлап қойыпты. Қазақстанда өтетін үлкен көрме, бұған әлем көзі тігіп отыр. Мен де бұл шарадан тыс қалмай отбасымен барып көремін. Бұл көрме өте қызықты тақырыпта болмақ. Мені әсіресе жел күн энергиясына қатысты жаңа технологиялар қызықтырады. Мүмкін болса өзім күткен жаңалықтар көрсетіледі деп ойлаймын. Давидтың әріптесі британдық Иэн Маккензин физика пәнінің мұғалімі. Қарағандыға арнайы шақыртумен келген ұстаз Қазақстан елінде қызмет істеп жүргенімен еш өкінбеймін дейді. Басқа да шетелдік достары сияқты Иэн де Экспо 2017 халықаралық көрмесіне міндетті түрде қатысуды қалайды. Себебі болашақ энергиясы тақырыбына арналған бұл шарадан ұстаздың күтері көп. Болашақ энергиясы бұл өте маңызды тақырып. Әлемдегі барлық ресурс таусылған кезеңде бұл тақырыптың да маңыздылығы арта түседі. Астанада өтетін Экспо көрмесіне мен оқушылармен, достарымен бірге барамын деп жоспарлап қойдым. Алдағы шарадан тек ғылыми технологиялық жетістіктермен қоса әлемдік жұлдыздардың өнерін тамашалаймыз деп ойлаймын. Ал бұл сарырға арнай экономикалық аймағында құрылған германиялық изоплюс орталық ғазия зауыты. Кеңестік елдердің ішінде евро стандарттарға сай жұмыс жасайтын бірегей кәсіпорынның жылына 100 километрге дейін жылу сақтағыш құбыр шығаратын қуаты бар. Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесіне аталмыш зауыттың өнімдері көрсетілетін болады. Кәсіпорынның Қарағандағы қосынының директоры Леонард Штайн 2014 жылы арқа жеріне қоныс аударыпты. Елі басқа болса да қазақ жерін жатырқамай келген Леонард алдағы Экспоға зауыттың барлық бөлімшелері бір кісідей атсалысады дейді. Мы уже купили всем сотрудникам, а это более 150 человек. Мен Германияда тұрсам да осы қараған жерінде туылғам. Сондықтан Қазақстанда өтетін қандай шара болмасын бейжай қарай алмаймын. Біздің зауыт Экспоға өз өнімін қоятындықтан қазірдің өзінде қызметкерлер үшін 100 билет алынып қойылған. Маусымға қарай Изоплюс компаниясының Еуропадағы барлық бөлімшелерінің басшылығы келеді. Қазақстан еліне қызмет бабымен қоныс аударған шетелдіктердің алдағы Экспо-дан күтері көп. Осы сұхбат барысында өзге жұрттықтардың пікірінен алда өтетін көрме үшін өзінікіндей алаңдайтынын аңғардық. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Бизнес жоспарларыңыз бар, бірақ қаржылық, құжатты қиындықтарға тап болдыңыз. Мұндай жағдайда сізге даму қоры көмектесе алады. 2002 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан кәсіпкерлікті дамыту қоры бүгінге дейін 10 мыңға жуық жобаларды мақұлдап, аяққа тұруға көмектескен. Осы және басқа да маңызды ақпараттар даму қорының облыстық бөлімше директорының журналистермен сұхбаты барысында белгілі болды. Даму қоры кәсіпкерлерді субсидиялаудың және банктердің алдында кепілдендірудің қаржылық қолдаушысы болып табылады. Сонымен қатар бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жас кәсіпкерлерге кеңес беріп, оқыту қызметін атқарады. Қазірдің өзінде осы қордың қолдауымен аймағымызда құны 103 миллиардтан асатын мыңға жуық жоба мақұлданған. Вы знаете, фонд Даму это финансовый оператор. Даму қоры тек қана стартап жобаларды емес, кәсібі ашылып тұралап қалған бизнес иелеріне көмек көрсетеді. Бұл бағдарлама шағын және орта бизнесті дамытуға бағытталған бірегей жоба. Бір айта кетерлігі, біздің қор несие бермейді, тек біздің тарап ұсынған жобалардың талдаудан өткізіп мақұлданғаннан кейін екінші деңгейлі банктер арқылы субсидия алып беруге көмектесіп, өзіміз кәсіпкер үшін кепіл боламыз.
Қордың тағы бір маңызды бағыттарының бірі ісін енді бастап жатқан кәсіп иелеріне 85%-ға дейін кепілдік бере алады. Сонымен қатар әйелдер кәсіпкерлігін дамытуға едәуір қолдау көрсетуде. Айта кетейік, биылғы жыл даму қорының Қарағанды өңірлік қосынына 15 жыл толып отыр. Жанайдар Майкен, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағанды облыстық прокуратура басқа да мемлекеттік мекемелермен бірлесіп, халықтың сенімі деген атпен акция ұйымдастыруда. Түсіндіру жұмыстарын жүргізуге 6 топ құрылған. Дін істері бойынша құрылған топ мешіт жамағатына жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы аясындағы мемлекеттік бағдарламаны түсіндірді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Акция сәуірдің 17-сінен мамырдың 17-сіне дейін бір ай бойы жалғаспақ. Онда жұмыспен қамту, кәсіпкерлік палатасы, даму қорының мамандар жеңілдікпен несие алып, қалай кәсіп жүргізуге болатын жөндегі жобаларды баяндап берді. Халықты жұмыспен қамту мақсатында мемлекеттік бағдарлама мен бір адамға 5-7 жыл аралығында 6%-бен 18 миллион теңге несие беріледі. Әрбір қызметкер өзінің жұмысы бойынша және де мемлекеттік қазіргі іске асырып жатқан бағдарламалар жөнінде халыққа қандай көмек көрсетуге болады, қандай бағдарламалар, соның барлығына халықтың көкейінде жүрген сұрақтарына жауап беру. Акция мемлекеттік бағдарламаларды халыққа түсіндіру, халықпен байланысты нығайту, әрі тиімді бағдарламаларды жүзеге асыру мақсатында ұйымдастырылуда. Жалпы бір топта 10-нан астам әр салада мамандар жасақталған. Дін істері бойынша құрылған топ облыстық мешітте аталмыш шараны жалғастырды. Онда мемлекеттік кірістер, құрылыс, жер саласы мамандары да тиісті сұрақтарға жауап берді. Бүгінгі таңда жастарды сондай бір шұғылдануға тарту, кәсіпкерлікке немесе жұмыспен қамтамасыз ету мәселелері біз бүгінгі күн тұрған бұл бір өзекті мәселе. Яғни көп адамдар осының тәртібін, жолын біле бермейді. Сол үшін де міне бүгінгі осы ұйымдастыру өзінің бір жақсы жалғасын табады деген бір сенімдеміз. Арнайы құрылған 6 топта дін істері, заңдық, қаржылық сияқты түрлі бағыттар белгіленген. Дін істері тобы Қазбек би, Октябрь аудандарында үгіт насихат жұмыстарын жүргізуде. Аталмыш акция жергілікті елді мекендерде де жалғасын таппақ. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Бүгін шаһарымыздағы Мәңгілік алау мемориалдық кешенінде тәжік-ауған шекарасында орын алған ұрыста ерлікпен қаза тапқан 17 жауынгерді еске алу шарасы өтті. Аталмыш дата Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің құрылғанына 25 жыл толуына орай биылғы жылы бір ай көлемінде аталып өтетін болады. Осы уақыт ішінде білім мекемелерінде түрлі жарыстар, спорттық жарыстар және соғыс ардагерлерімен бетпе-бет жүздесулер болмақ. Ерлікке тағзым етілген күнді көріп қайтқан тілші бейнематериалында толығырақ. Саптық жиын ерлікпен көз жұмған бозақтардың рухына тағзым етуден басталды. Осыдан 22 жыл бұрын ішкі әскердің 7-ші рота сарбаздары тәжік-ауған шекарасындағы тау шатқалында содырларға тосқауыл қойып жеңіске жеткен. Сонау қан майданда елімізді жаудан қорғап, оқ пен оттың арасынан аман-есен елге оралғандардың бірі Шорман Абзалов. Ол сол кезде 65-05 әскери бөлімде отан алдындағы борышын өтеп жүрген жас сарбаз болатын. Бізді Пішқалыжың шелесіне қауынымен көшіп барытқан кезде тостауылдан шайқас басталды. 7 апрель 95 жылы. Бұл шайқас 5 сағатқа созылды. Сол шайқаста мен 17 қарулас досымнан айырылдым. Шорманның қарулас досы Еркебұлан Мақажанов сол ұрыста ерлікпен қаза тапқан 17 сарбаздың бірі. Ол қазіргі Жаңарқа ауданының тумасы. Бүгінгі шараға оның анасы Халыбиба Нұржауова арнайы шақыртылып, ана жүрегі төсбелгісімен марапатталды. Батырдың анасы 19 жасында майданға аттанған баласының есімі ешқашан ұмытылмайтынын айтты. 40-тан асып қазір 42-ге келетін еді балам. Тағдырдың жазғаны мен ұлымды өлді деп неғымаймын. Мына еліміз аман, жұртымыз тыныш болса өмірлік тарихта қалады деп ойлаймын. Айта кету керек, бүгінде сарбаз Еркебұлан Мақажановтың туған жері Жаңарқада батыр есімімен аталатын көше бар. Және білім алған мектепте ескерткіш тақтасы да орнатылған. Жыл сайын өтетін шара өскелең ұрпақты патриоттық тәрбиеге тәрбиелейді дейді ардагерлер одағының төрағасы. Қайтыс болған азаматтарға арнап бүгін мемлекетіміз қолдап отыр. Қарағанды қаласының әкіматы бәрі қолдап осындай естелік алатын күнді өткізіп халыққа көрсетіп.
22 көктемді артта қалдырған бұл қасіретті күннің маңызы ерекше, бірақ кейін ұрпақ үшін ержүрек батырлардың ерлік істері ерен үлгі болары анық. Организовал эвакуацию раненых под мост и управлял боем до прибытия командира батальона майора Лобачева. Все в этом бою из 96 человек. Анар Қанатқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қаламызда мектеп бітірушілерге арналған мотивациялық тренинг ұйымдастырылды. Онда ұйымдастырушылар түлектерге мамандық таңдаудың қыр-сырын түсіндірді. Сонымен қатар кәсіпкерлер кәсіпті игерудің жолдарын баяндап берді. Іс-шараны U-Study аймақтық тестілеу орталығы мен Нәтиже компаниясы бірлесіп өткізді. Тренингте Нәтиже компаниясының директоры Ерлан Әшім өзінің кәсібін жүргізудегі өмірлік тәжірибесімен бөлісіп, және бүгінде мамандық таңдаудағы мәселелерді баяндап берді. Жастардың арасында бизнеспен айналысқысы келетіндер көптеп кездеседі. Солардың бірі Сара Бекшек. Ал жетістікке жету үшін үлкен дайындық керек. Студенттер U-Study курсына қатысу арқылы ОБТ-дан да жеңіл өтуге мүмкіндік алады. Ұстаздар келіп, әр оқушының, мысалға, оны түсінбей, оқушы түсінбесе, ол оған өзі түсіндіріп береді. Оған қатынағаны, ұстаздарының қарым-қатынасы, олар балаға кейбір ұстаздар сияқты нетпейді, қадымы сияқты қарамайды, олар оға тиянақты, солай, өте қызықты, сонымен маған қатынады. U-Study-дің арнайы курсы Қарағандыда тұңғыш рет ұйымдастырылды. Алғашқы тренингке кәсіпкер Ерлан Әшім шақырылды. Себебі Ерлан Мырза 1999 жылдан бері өз кәсібін дөңгелетіп, елімізді сүт өнімдерімен қамтып келеді. Тренингте болашақ мамандарға дағдарыс кезеңде еліміздің экономикасын көтеру жолдары талқыланып, дұрыс мамандық таңдау үшін қажетті мүмкіндіктер қарастырылды. Қазіргі таңда біз U-Study орталығында облыс оқушыларын 10-11 класстарда экзаменнен, тестілеуден өткізіп жатырмыз. Осы жақында 5000 оқушыны тестілеуден өткіздік. Және екінші сатысы ретінде қазір біз орталығымызда обучение, яғни білім беруді бастағалы отырмыз. Аталмыш шараға қаламыздағы оқушылар мен ұстаздар қатысты. Мұндай арнайы курс ұлттық тестілеу орталығының қолдауымен батыс, шығыс, оңтүстік өңірлерде ашылған. Енді білімді дамыту орталығының мамандары инновациялық технологиялар мен заманауи білім беру деңгейін қалыптастыруды жоспарлауда. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.